Жашанаңды сайла. Қызыл жараудан ағарасты Соколов орман шаруашылығының қызметкерлері. Қысқа қызыл дайындық үстінде. Аталған мекеме мамандары қауырт маусымға 100 мың текше метрден аса отын әзірлемек. Бүгінде жұмысшылар шаруаны 24% тындырыпты. Табиғат аясындағы күйбін түрлікті әріптесін Байбулат Бектемірұлы байқап қайтты. Қызылжар ауданындағы Соколов орман шаруашылығына қарасты Виноградская орманшылығында темір шынжырларының дауысы естіледі. Қазір бұл жерде Глазок жеке кәсіпкерлігінің мамандары қысқы маусымға қайың ағаштарын дайындап жатыр. Жігіттердің жұмысы қызу. Олар таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін бел жазбай тер төгеді. Биыл қызметкерлер жоспар бойынша 26 мың текше метр отын әзірлемек. Бүгінде істің 28% тындырылыпты. После того, как они разбивают на ассортименты, ағашты түрлі бағытта керегімізге жаратамыз. Құрылыс материалдарымен тақтай әзірлейміз. Тағы тұрғындардың сұранысы бойынша отында дайындаймыз. Қазір кесілген отынның бір көбі 5000 теңгеден саудалануда. Сатып алуға тілек білдірген адамдар көп. Алдағы уақытта бар тапсырысты орындаймыз. Негізі Соколов орман шаруашылығы құрамына 5 орманшылық кіреді. Олардың барлығы қауырт маусымға әзірленуде. Бүгінге дейін мамандар 26 мың текше метр ағаш дайындапты. Әлі де атқарар шаруа бар. Полесное хозяйство Соколовское. Биыл Соколов орман шаруашылығы 100 мың текше метрден аса отын дайындайды. Біз қазір жалпы жұмыстың 24% тындырдық. Көбіне отынды жақын маңайдағы ауыл тұрғындары сатып алады. Тағы қайыңның біраз бөлігі құрылыс материалдарын әзірлеуге жұмсалды. Жалпы қазіргі уақытта қыс мезгіліне ағаш дайында өсі өңірімізде қызу жүргізілуде. Бұл жұмыспен теріскейдегі 12 орман шаруашылығы айналысуда. Жарты жылдың ішінде аймағымыздағы бұл мекемелер 136 мың текше метр отынды пайдаға жаратыпты. Осылайша рұқсат қағазын сатып алған тұрғындар тарапынан облыс қазынасына 108 миллион теңге қаржы түсіпті. 2017 жылы солтүстік Қазақстанда 548 мың текше метр ағаш дайындалмақ. Отын дайындау кезеңі қатаң бақыланады. Мамандар үнемі табиғат аясында болып, қанша түп ағаш кесілген бақылап отырады. Өңірімізде табиғат байлығын заңсыз пайдаланатын жандар да бар. Соңғы 6 айдың ішінде рұқсат қағазынсыз ағаш кескен 25 тұрғын ұсталыпты. За незаконную порубку предусмотрена уголовная ответственность. Адам заңсыз түрде ағаш кессе, жауапкершілікке тартылады. Яғни оған 300 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Немесе 240 сағат түзету жұмыстарын істейді. Ал құқық бұзушылық ерекше бақылаудағы аумақта орын алса, айыпталушы бірден 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Тағы рұқсат қағазынсыз отын дайындаған адамның көлігі мен құралдары да соттың үкімі бойынша мемлекетке беріледі екен. Айта кетейік, қысқы маусымға ағаш дайындау жұмыстары жыл соңына дейін жалғасатын болады. Байбулат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.